Ұжымды қауіпсіздік шарты ұйымының қарулы күштері елімізден шығару ісі жалғасып жатыр. Кеше ресейлік сарбаздардың тағы бір топ ұшып кетті. Олар Мәскеу облысына жеткізіледі. Еске сала кетсем, бітімгерлердің алғашқы легі 13 қаңтар күні қайтқан болатын, ал 14 қаңтарда Қырғызстан, Беларусь, Тәжікстан және Арменияның қарулы күштері толықтай отандарына оралды. Жалпы сарбаздар мен әскери техникаларды тұрақты мекендеріне жеткізу үшін 100-ден аса әуе рейсі жасалмақ. Бітімгерлер 10 қаңтарға дейін Қазақстаннан толық шығарылады.